Биыл 700-ге жоғы атыраулық әскерге барады. Оның 500-ге жоғы батыс өңірде әскери борышын өтейді. Яғни шекара қызметіне 250 сарбаз жіберілсе, 200-ден аса жас батыс Қазақстан, Маңғыстау және Ақтөбе облыстарындағы қарулы күштер қатарына қосылады. Жастарды әскерге шақыру мақсатында оларға берілетін жеңілдік көп. Ұлттық бірыңғай тестілеуге қатыспай, жоғары оқу орнына түсу, білім гранты және кредиттік каникул секілді жеңілдіктер бар. Биыл өңірде әскери борышын өтеп келген 8 сарбаз білім грантын алды. Сондай-ақ 40 шақтысы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатыспай жоғары оқу орнына түскен. Әскери қызметтің абыройын артырып, беделін көтеру мақсатындағы жұмыстар жүйелі жүріп жатыр. Ал бүгін 20 сарбаз ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметіне әскери борышын өтеуге аттанды. Ендігі мезетте біздер осы батыс бөлігіне қызмет етуге жұмыстанып жатыр. Яғни Атырау облысының жас сарбаздары батыс бөлігіне, оның ішінде Маңғыстау облысы, Ақтөбе қаласы және де батыс Қазақстан облысына қарулы күштер қатарына өзін әскери қызметін жалғастырады. Яғни біз балдарды шығысқа, яғни солтүстікке, оңтүстікке жібермейміз, өзіміздің батыс бөлігіне қызмет етуге сол жұмыстарды жүргізіп отырмыз.